Армысыз қадірлі көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Суда аудармада Марат Жұмабеков. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, соңғы тәулікте елімізде 2719 адамнан коронавирус анықталды. Республика бойынша 7 өңір қызыл, 8 өңір сары, 2-і жасыл аймақта. Ал біздің өңір сары аймаққа өтті. Қадірлі көрермен, дәл қазір біз облысымыздағы эпидахуал жайлы сала мамандарымен сұхбат өрбітеміз. Хабарымыз тікелей эфирде. Жүріп жатқан естеріңізге саламыз. Сондықтан студия қонақтарына қандай да бір сауалдарыңыз болса, 40-0109 байланыс нөмірі сіздер үшін қосулы. Бүгіннің бүгінгі қонақтарымен таныс болыңыздар. Алматы облысының бас санитар дәрігері Ерғали Жақсыбекұлы және Алматы облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Арман Серікұлы. Қош келдіңіздер. Саламатсыз ба? Ерғали Жақсыбекұлы, алдымен мынау еліміздегі, оның үстінде біздің өңіріміздегі эпидахуалдан бастасақ, сары аймаққа өтті деп жатырмыз. Қуанарлық жағдай әрине, дәл қазіргі уақытта бұл жағдайдың тұрақталуын білдіре ме? Қазіргі таңда енді жағдай тұрақталды деп айтып отырмыз, бірақ дегенмен де босаңсуға болмайды. Бүгінгі таңда мысалы Алматы облысында бізде бүгінгі күнге 18544 ауру лабораторында тіркеліп отыр. Соның ішінде жаңағы симптомменен 10390 адам ауырған. Сондықтан оның өзіне өздеріңіз білесіздер, бұл сары аймаққа кірудің өзі оңай болған жоқ. Біз осының алдында жасыл аймақта тұрған кезде өздеріңіз білесіздер, болжам бойынша біз осы сәуір айының басында аурудың көтеріледі деген болжамбыз, анықтағанбыз, жасағанбыз. Соған байланысты біз жасыл аймақта тұрған кезде мынау 8 март, одан кейін 24 наурыз кезіндегі мерекелер бар ғой. Сол жерде өзіңіз білесіз, мысалы 5 күнге біз локдаун жасап, соның алдын ала болжаудың арқасында мысалы 1 сәуірдің басында біз мына аурудың көздері бізде 400, мысалы тәулігіне 400-ге дейін барған күндер болды. Облыста. Облыста, иә. Содан бір апта солай ұстап тұрды. Бірақ жасыл аймақта тұрған кезде біз қызыл аймақтың жаңағы шектеулерін бәрін кіргізген болатынбыз, алдын ала болжап. Сөйтіп мынау кейінгі жаңағы наурыз айында мысалы мына мерекелік кездерде 5 күн жаңағы облыста локдаун жасаудың арқасында, шектеулерді күшейткеннің арқасында кейіннен бір аптадан кейін, 10 шақты күннен кейін бізде жайлап-жайлап жаңағы аурудың көзі жайлап-жайлап төмен түсе бастады. Қазіргі күні мысалы тәулігіне бізде шамамен сол 230-250 ауру тіркеліп отыр мысалы. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып алайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Аха, қайырлы кеш. Талдықорғандағы жағдай қазір қандай? Рахмет көрермен сауалыңызға. Талдықорған қаласындағы жағдай қандай? Талдықорған жағдайы бойынша күнделікті шамамен сол 50-60 адамның айналасында бізде ауру көзі тіркеліп отыр. Бұны енді салыстырмалы түрде мынау бұның алдында ересек адамдардың, сосын созылмалы аурулары бар адамдарға өте қауіпті дедік. Сол деңгейде көрсеткіш кішкене жоғары көрсетті. Кейіннен балалардың, мектеп жасындағы оқушылардың жұқтырғанын естіп біліп отырдық. Дәл қазіргі уақытта осы жұқтыруды айта кетіңізші, бұл ересектердің арасында көбірек пе, жоқ осы жастардың арасында көбірек пе, қалай болды? Енді мысалы салыстырмалы түрде айтатын болсақ, мысалы мен сіздерге қазір жіктеп берейін, 18554 адам ауырды деп отырмыз енді облыста. Соның мысалы 14 жасқа дейінгі балалары 11.7%, 15 пен 19 жас аралығындағы адамдар 2.1%, 20 мен 29 аралығындағылар 16.2%, 30 пен 39 жас аралығындағылар 15.6%, 40 пен 49 жас аралығындағылар 14.8%, 50-ден жоғары 39%. Соған қарағанда бізде көбінесе қазір соңғы кездерде зейнеткерлердің арасында ауырушылық үлкен буын, отан буын. Арман Серікұлы, тағы да қош келдіңіз. Уақыт бөліп келгеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Дәл қазір ем қабылдап жатқан науқастардың жағдайы қалай? Қанша орын дайындалып еді және қанша пайыз толды, я болмаса азайды? Статистиканы айта кетсеңіз. Қазір күнге 4795 төсек орын дайын. Ол 56% загруженность қазір болып жатыр. Оның ішінде 2762 адам стационарлық ем алып жатыр. Оның ішінде ол 59 науқастар ауыр жағдайда жатыр. Қазір уақытта дәрілер бізде 2 айдық запасы бар.
кислород запас бар. Оттегі станция 17 кислородный станция бізде бар облыс бойынша. Қазы уақытта домашний карантинде 5707 адам домашний карантинде. Үй карантинде жатыр. Енді өзекті болып тұрған мынау вакцина тақырыбына қарай ойыссақ. Алғашқы сұрақ, өздеріңіз екпе алдыңыздар ма? Мен өзім бірінші екпені осы бір апта бұрын алдым. Негесеңіздер енді шын мәнісінде енді ауырған адам ауруын жасырған өледі дейді қазақ айтқанда. Сондықтан оны жасыратын жоқ. Менде өзі қант диабеті бар, сосын давление бар. Соған байланысты мына группа риски дейді ғой. Соған жататын болғандықтан оның алдындағы біз енді бірінші февральдан бастап жаңа вакцинация егу жұмыстары жасалды ғой. Ол жерде жаңа менің орынбасарларым коллектив бәрі алды. Ол кезде менде кішкене денсаулығым болмай метатрод дейді ғой жаңа сондай болған. А бүгінгі күнде мен өзім вакцинаны алдым. Біріншісін алдым. Кері әсері болып жатқанында айтып жатыр халық. Сізде әсері қалай болды? Мен өзім менде өзім айтатын. Мен сөзім жөнге бір 18 жылдай болды біз мына тымауға қарсы вакцина бар ғой. Сонымен жылда өзім аламын, отбасым, әкешім бәріне мүмкіндігінше салам. Соған байланысты болды ма екен? Мен де мысалы енді жергілікті жаңағында салынған орны ғана кішкене ауырғаны болмаса, басқа шыққандай мына бөтен шыққандай не болған жоқ жаңағы. Енді кері әсер болған жоқ. Бірақ негізі мысалы анау былайша айтқанда жаңағы өзіміздің қосшымыз бар ғой, водительіміз мысалы. Енді күнделікті қасымда жүрген жүргізуші қасымда жүргеннен кейін сол екеуміз бар бірге салғанбыз. Ол енді жас болса да кішкене мынандай түнде бір тоңған сондай бір жағдайлар болған екен. Бірақ оған жаңағы жарапан ішеше деді, жаңағы сүретін дәрілерді беріп, өзімде соны ішіп, ешқандай жаңағы кері әсер болған жоқ. Арман мырза, қандай екпені алсақ та бұл адамға кері я болмаса оң әйтеуір бір реакция беру заңдылық қой? Иә, ол заңдылық. Ол иммунитетке байланысты. Әр адамның по-разному болады. Организмді де талғайды ма? Иә. Мен бірінші, екінші компонент алдым. Бірінші ақпанда бірінші компонент алдым. 22 ақпанда екінші компонент алдым. Екі ретте менде ешқандай ештеңке реакция ештеңке болған жоқ. Жақсы. Ерғали мырза, енді мынау облыс тұрғындары осы уақытқа дейін қанша адам вакцина алды? Қандай да бір көрсеткіш бар ма? Иә. Мед қызметкерлерден бастадық, қазір халыққа қарай ойыстық дегендей. Жалпы енді облысқа бізде 117850 вакцина келіп түскен. Соның таңда өзі күн-күнмен біз қазір жаңағы несін жіктеп қойғанбыз. Қай күндер қанша салыну керек екен облыс бойынша. Соған қазіргі күнде мысалы 100 мыңнан аса біздің Алматы облысының халқы вакцинаны алды. Сосын енді вакцинаны алғаннан кейін жаңа өзің сұраған келеді ғой, поствакцинальный деген жағдай болады. Вакцинаны алғаннан кейінгі жаңағы әсерлер қандай болды? Әлі күнге дейін бізде ондай ақпарат, кері әсер берді деген ақпарат жоқ. Сондықтан қазір енді дүние жүзінде бізде енді Қазақстанда айтып тұрмын міне, ең алдыңғы қатарлар 1 ақпаннан бастап алып жатыр. Сондықтан ешқандай жаңа кері әсер болмағаннан кейін мен әлде болса да сол өзіміздің Алматы облысының халқын қазіргі келіп жатқан вакциналардың барлығыменен жаңағы егілсе екен деген жоспарда. Қазір мысалы біз міне соңғы бізде 55 мың вакцина келіп түскен. Ол енді осы бұйыртса 23 күні тағы да 10 мың вакцина келеді, ар жағында тағы да 40 мың вакцина, айдың соңына дейін бізде 100 мың вакцина келеді. Иә, осы жерде сөзіңізді бөлейін. Бұл қай вакцина? Ресейлік пе әлде өзіміздің Казковидтен шықты ма? Жоқ, қазір ресейлік вакцина, бірақ бізде Қарағандыдағы жасалып әкелініп отқан вакцина. Жақсы, енді мынау қоғамда осы вакцинаға қатысты негізінен 2-3 пікір бар. Иә, жаңа өзіңіз айттыңыз, ауруын жасырған өледі деп. Біраз мынау көптің көкейінде жүрген бір сауал, жұрт екпенің сапасына күмәнмен қарайды. Ендеше бізге келіп жатқан дәл осы вакцинаның құрамы, оның сапасы қалай тексерілді, осы жөнінде тоқтала аласыздар ма? Оны енді шын мәнісінде міне айтып отырмын ғой, мен қанша уақыттан бері қазір салынып жатыр. Сосын басқа мемлекет бар, Ресей мемлекетінде бұл вакцина қолданып жатыр. Қазіргі бұл арнайы мұздатқышта сақталынады. Әрине, бұлардың бәрі
Әдей, мысалы, ана жақтан келген кезде, біздің облысқа жеткенге дейін, өз қаладабай цепті, жаңағы, облыс, арнайы жаңағы автотранспортпенен осы жерге алынып келеді. Осы жерден алып кеткен кезде, мысалы, біздің аудандарға жіберген кезде, олардың барлығы жаңағы, жаңағы халалидің термоконтейнер дейді, жаңағы халалидің оборудованиесі бар, специально сондаймен келеді. Оны разнарядкада, мысалы, біз денсаулық сақтау басқармасы жасайды, бірақ жүріс-тұрыстың барлығы ауданға міндетті түрде. Ол бірінші қағидасы жаңағы температураның режимінен ол әр ауданға жаңағы сол жерде холодильникке дейін жету керек. Одан кейін ол жеткеннен кейін де ол жерге салынып жатқан уақыттың өзінде соның барлығын олар міндетті түрде қадағалап отыру керек. Сондықтан ол жағынан ешқандай қауіп жоқ. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде сіздер үшін қызмет етіп жатқанымызды тағы да ескерте кетейік. Қандай да бір студия қонақтарына сауалдарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. 400109 біздің байланыс нөміріміз. Арман мырза, енді жаңа өзіңіз айттыңыз, бірінші, екінші компонентті де алдым деп. Дәл осы вакцинаны екі компонентке бөлуде қандай мән жатыр? Не үшін біз екі компонент аламыз? Біріншісін, екіншісін деген сынды. Қазір бұл сұраққа келетін боламыз. Бізге хабарласқан бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып көрейін. Қайырлы кеш көрермен, сауалыңыз қоя беріңіз. Саламатсыз ба? Мен сұрайын деп едім. Мен Талдырынан қаласынан хабарласып тұрмын. Мен вакцина алғанға негізі жаңағы желание бар, бірақ менде дәріге аллергия бар да, мысалы цефтриаксонға. Ол кезде қалай болады екен? Ол салуға бола ма, жоқ аллергетиктерге болмай ма? Соған жауап беріп берсеңіздер. Рахмет көрермен сауалыңызға. Я, көптің көкейінде жүрген сауалдың бірі дәл осындай. Содан кейін көпшілігі бұл мынау вакцинаны алудың алдында толық анализден өтіп адам баруы керек екен. Болмаса оның қай жері сыр беріп жүр, сол жері ауырып шығады екен дегенде пікірлер бар. Қайсысы дұрыс? Толыққанды көрерменге ақпар берейікші. Иә, ол біріншіден антитела тексеру қажет емес. Екіншіден ПЦР тест өту қажет емес бірінші вакцинадан алу үшін. Аллергия бойынша ол индивидуальный подход қой, ол біріншіден дәрігер ана жақта допуск береді, ана жақта қарайды, сұрайды, анамнызды сұрайды, сон кейін тек қана ол рұқсат береді. Ол жай емес, ол жасамайды. Демек, тексеруден өтіп барып, дәрігерді міндетті түрде тексеріп, мысалы, вакцинаны алуға барған кезде, поликлиникада, жаңағы емдеуге өзінің дәрігері бар. Иә, ол жерде өзінің дәрігері бар, ол мысалы адам, мысалы, сол жерде учетте тұр. Одан кейін даже мына жаңа екпені алуға барған кезде міндетті түрде сіздің жаңа қан қысымыңызды тексеру керек. Сол кездегі жаңа температура, дене қызуыңызды тексеру керек. Өзіңізден де сұрайды, көңіл күйіңіз қалай, денсаулығыңызға ешқандай әсер жоқ па деп жаңа. Бұл қазіргі күнде ауырып тұрған жоқсыз ба? Одан кейін жаңа хронический дейді ғой, созылмалы аурулар, қандай ауруларыңыз бар екен. Соның бәрін анықтап барғаннан кейін барып, тек қана сол міндетті түрде сақталады. А былай келе салысымен келдің ғой, сала салайық деген ондай жоқ. Жақсы, көрермен қанағаттанарлық жауап алды деп есептейік. Арман мырза, алғашқы сұрағымызға қайтып оралсақ, жаңағы екі компонент бойынша көрермендерімізге түсіндіре кетсек. Бірінші компонент ол основной базисный компонент дейді оны. Ана жақтан уже жетінші күнге антитела уже образоваться етеді. Бірінші екпе алғаннан кейін? Бірінші екпе алған кейін уже антитела уже жеті күннен уже бастап, уже антитела бастайды. Сон кейін 21 күн өтсе, екінші компонент салса, оны дета бір айдың ішінде уже окончательно уже этот ана жақта болады. Бірінші компонент ол базисный компонент болады, екінші компонент ол поддерживающий компонент болады ана жақта. Мен түсіндіру керек, мысалы бірінші компонент салған кезде ол организмде адамда иммунитет вырабатывает. Екінші компонент закрепляющий дейді, соны ұстап қалу. Біріншісі қалыптастырады, екіншісі денеміз соны организмге бекітеді дейсіз ғой, жалпақ тілмен айтқанда. Жалпақ тілмен, қарапайым тілмен айтқанда. Сондай. Ал енді осы бірінші бөлігін алғаннан кейінгі 21 күн аралығында адам осы індетті жұқтырып алу қаупі бар ма? Мүмкін бе ондай жағдай? Ондай да мүмкін. Ондай жағдайда? Енді ондай жағдайда болатын болса, толығымен жаңағы емделіп болғаннан кейін барып екінші компонентті алады. Көрермен арасында тағы да мынандай бір сұрақ бар. Мен бірінші толқын кезінде ковидпен ауырып кеттім. Енді маған вакцина алуға бола ма деген. Мен енді өзімнен айтайын тағы да. Бірінші не кезінде жаңа былтыр енді жазда мен өзім мысалы 5 күн жаңа қызуым көтеріліп 3 күн жансақтау бөлімінде жатып
10 күн инфекционный отделение жатып, сөйтип, былайша айтканда аман эсен эмделип чыкканбыз мисалы. Соган карамастан мисалы мен азыр мен ойлойм, ар картайда тагда ооруп калмоо үчүн адам өз-өзүн сактануу үчүн жанагы мына азыркы салынып аткан вакцинаны кабылдоо керек деп. Негизиңиздер энди өздөрүңүз билесиздер, бизде Казакстан боюнча мурун 21 вакцина эдим, азыр 19 вакцина, вакцина управляемый дейт мисалы. Энди сиздерге бир тарыхын айтайын. Баягыда бизде өзүңүз билесиздер, Алматы облусунун Талдыкорганда өңүрлөрдө сары ауру барбы, гепатита деген. Сол мисалы өршүгүп маскара болотун. 11-чи жылга дейин мисалы бизде айына мисалы 100-200 бала ауырат мисалы. Гепатиттен мисалы сары аурудан мисалы. 11-чи жылдан баштап, 11-чи жылдан баштап осы облус башчылары, акимдердин аркасында onun içinde kazırga amanga baş var soksilerin akşa bölümünün arkasında ben de bugün gün dedin 21 yılga dedin biz yılda 2 yaştan bastap balalar da vaksinatsa jasaymız onun arkasında kazır misalda mekajen statistikam primerine osu bıltır yılmen salıstırganda misal bıltır misalı bizde şu ayda 73 akkana jağday tirkeldi. А қазір мысалы үш айда бізде 24 па сондай жағдай тіркеліп отыр. Ерғали мырза осы жерден сөзіңізді бөлуге тура келіп тұр, себебі бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа болсайық. Қайырлы кеш көрермен, байланыстасыз. Біз сіздің докторыңыз. Ассалаумағалейкум. Ва алейкум ассалам. Не, мен сұрақ қояйын деп едім. Мен сұрақ қояйын деп едім. Мына вакцина жайында айтып жатсыздар ғой сіздер. Тыңдап тұрмыз көрермен, теледидарыңыздың даусын басып қойыңыз, сауалыңызды қоя беріңіз. Мына вакцина құйған жағдайда адамның аллергиясы бар болған жағдайда вакцина құюға бола ма? Мен негізінде вакцинадан кішкене аллергиям бар да, содан сұрайын дегенмін, сол жайында айтып беріп кетсеңіз. Рахмет көрермен сауалыңызға. Иә, эфирімізге кешуілдетіп қосылған сияқты, біз жаңа осы хабар барысында айта кеттік, десе де көрермен үшін тағы бір қайталап жіберсеңіз болады. Оның алдын ала енді аллергиясы бар болатын болса, өзіңіздің жаңағы емханаңыздағы дәрігерлеріңізге жүктеніп, солардан консультация алып, содан кейін барып, учаскелік дәрігердің кеңесі бойынша. Кеңесі бойынша алуға болады. Ерғали мырза, енді мынау Талдықорған қаласы бойынша вакцина салдыратын пункттер айта кетсек халыққа. Талдықорған қаласында бізде өзіңіз білесіз, бізде жалпы 172 облыс бойынша 172 вакцина салатын орын бар, қазір кабинеттер ашылған. Соның ішінде мысалы Талдықорған қаласында бізде 10 кабинет бар. Оның барлығы мына бірінші поликлиника, екінші поликлиника, одан кейін мына емханаларда, халық деген емхана, Нұравицено емханасы, одан кейін мектептердің ішінде ашылған бізде 10-шы мектеп, 9-шы мектеп, 9-шы мектепте, 18-шы мектепте. Иә. Содан кейін сосын мына Еркінде врачебный амбулатория. Врачебный амбулатория ғой жалпы. Еңбекте сол жерде 10 жаңа вакцина салатын жер ашты. Қазір толыққанды жұмыс істеп тұр. Бәрі толыққанды жұмыс істеп жатыр. Барлығы әрқайсысының мысалы жаңа біздің мекеменің болмаса денсаулық сақтау басқармасының мекемесінің сайтына кірсе мысалы одан кейін мысалы мына поликлиникаларда колл центрлер бар, соларға хабарласса полностью негізі олардың бәрі жаңа бірінші мен екінші жаңа емханаға қарайды жалпы анау жаңа Нұравицено мен Хакпойханың болмаса қалғандары сол жердің несінде құзырында, сондықтан соларға шықса толыққанды ақпарат алуға болады. Арман мырза, енді өзіңіз жақсы білесіз, осы вакцинаның иә миллионнан тіпті бір адамға кері әсер беріп қалуы бек мүмкін, жоқ деп те айта алмаймыз ғой. Сондай жағдайда біздің медицина оны қайтаруға қауқарлы ма? Қазіргі кезде Спутник V бізде вакцина, ресейлік вакцина ол. Ол 100% вакцина ешқандай жоқ, сондай вакцина. Спутник V 91.6% ол вакцина ол. Арман мырза, осы жерден сөзіңізді бөлейін айбеттеңіз, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып алайық, содан кейін жалғастырамыз. Қайырлы кеш көрермен, байланыстасыз. Саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Менде мынандай сұрақ. Менде қант диабетімін, инсулиндамын. Не дейді ғой, диабетический үшім, не, аяқ қолым үйіп тұрады. Медицина тілінде айта алмай тұрмын. Суженный сосуды. Сол бірағында мен Орвидан вакцина аламын. Жақсы өзімді сезінемін.
Ал мына вакцинага калай болот экен? Алар алууга бола ма, мага болмай ма? Үйткөнү эсемес келип атыр. Вакцина кабылдаңыз деп. Рахмет көрүрмен сабалыңызга. Я, жалпы кандай адамдарга вакцина алууга болмайды? Жана мына көрүрмениңиздин жагдайында калай болмок? Эл жаңа бул көрүрмен сурагын айтат. Мен энди экөөбүздүн булайша айтканда ауруубуз бир экен. Мен баган айттым го. Менде де кан диабети бар мисалы. Одан кийин жаңагы давление бар деген сыякты жаңагы кан кысым көтөрүлүп турат. Бирок дегенмен де мен мисалы мына жаңагы айтып отур го ОРВИдан ОРВИ деген жаңагы тымоого каршы вакцина алып жүргөн киши го. Мен де аны жакшы көтөрөм мисалы. Азыр энди бүгүнкү таңда мен де өзүмдө вакцинаны алдым. Сондуктан аны жаңагы тагы да айтабыз. Өзүнүн жаңагы дарыгерине барып жүктөнүп кеңеси боюнча, бирок биз жана группа риски дейди го, жана эми кичкене жаңагы осы ауырууга жаңагы эртең ауырып калсаң аскындын түрүнө көчүп кететин биздер мисалы. Сондуктан ал кишиге мен айтатын мүмкүндүк болсо азыр ал бар вакцинаны алуу керек. Менин устунсун. Түшүнүктө. Арман мырза, жаңагы сурагыбызга кайтып алсак, Спутник V-нин защитасы 91.6% пайыз берет ал. Эки компонентти алсак да, ал антитела да болсо да, масканы кию керек. Жакшы, энди бул биздин де убактыбыздын аз калганын эскертип жатыр. Вакцина салдыратын жана салдырган адам эң биринчи нени эскерүү керек? Ошо жөнүндө хабардар эте кетсек. Мен арине мисалы шын мээнисинде вакцинаны салып алгандан кийин мен ауырмайм деген ондай пикир жок. Сол күйүндө мисалы азыр толук болмайды. Сондуктан ал күнгө дейин мисалы осы жаңагы бет пердени сактап баратын жерлерге бармай ара качыкты сактап мисалы сүйтүп өз өзүн устап отуруу керек. Бул мен айтайын деп аткан жалпы биз мисалы мынау ден соолук сактоо уюмунун пикири боюнча мисалы калктын мисалы 65-70% вакциналык коргалбай бул оорудун индети токтотуу мүмкүн эмес. Сондуктан коллективный иммунитет деп биз азыр бүгүнкү таңда мисалы көп-көп рахмат, азыр бизде мына 12 мисалы автобус бар. Специальный передвижной комплекс дейт. Одан кийин 5-ү на базе КАМАЗа мисалы. Осы мисалы жылжымалы. Осылардын баарлыгы мисалы азыр бүкүл жаңагы кабинеттерден бөлөк сол жаңагы жылжымалы кондургалардын баары бизде жүрүп ауыл арасында мисалы вакцинацияны жүргүзүп атыр. Соган байланыштуу мисалы биз мына биринчи 42-кке дейин мисалы Алматы облусунун 1,1 млн адамын осы вакцинациядан биз өткөзүүбүз керек. Оган жоспарлуу түрдө бизде жаңагы график дейди, ар ай сайын канчама келип отур, сончаманын баарын биз салып, сол кесте курулган, оган толук мүмкүндүгүбүз бар. Мүмкүндүгүбүз бар. Жакшы. Сондуктан жаңагы халыкты да соган чакырабыз. Алыска жете алмай жаткан жерлерге мисалы жаңагыдай биздин көмөгүбүз бар. Ал мына ден соолук сактоо башкармасы аркылуу уюмдаштырылган. Сондуктан анын баарлыгы ал аны мисалы ауыл акимдерде башкасы да баарлыгы билет. Түшүнүктө. Арман мырза, биздин саналуу гана минутубуз калды. Кыска нускага жооп берсеңиз, көрөрмөндүн көкөйүндөгү тагы да бир сабал. Экпе алар алдында кандай да бир кужат расимделе ме? Жана эртең кээр асери болуп жатса, оган ким жоопту? Вакцина алдында удостоверение, куалик. Жеке бас куалик. Я, жеке этот куалик керек болду. Сонун ийин мен любой ар түрлүү медициналык поликлиникага, емханага барса бул да жаса берет. Арнайы бир заңнама бар ма кушат ондой расимдеме? Жок, болгондо ошол жерде расимдейди. Ал барган кезде жанагы өзүн каршы эмеспин деген. Ошол жерде мен эгилүүгө каршы эмеспин деген өзү колкат берет. Ошол жерде жанагы бун жаңы адамдын бүкүл акпараттары, онун ичинде жанагы кандай созулмалуу оорулар менен аурады, аурмайды, анын баарын жанагы ошол жерде айтып отуруу керек. Өзү кесте боюнча жанагы жасалган. Одан кийин жанагы адамдын жанагы төл кужаты. Негизсеңиздер эртең мунун баарлыгы жанагы электрондуу базага кирип келешекте мисалы биз бурун биздин кезимизде мисалы азыр бунун баары электрондуу болуп атыр. А кезинде прививочный паспорт деген болгон. Өзүң өзүңдө билесиң. Бала кезимизде жанагы анау үлкөн кагазды
қолтымызға ұстап жүретін. Түсінікті. Ерғали мырза, енді сұхбатымыздың соңғы сауалы болсын. 65 жастан асқан адамдарға салынбайды дедік. Дәл қазіргі уақытта жаппай халықты екпе егіп жатқан уақытта рұқсат етілді ме? Рұқсат етілді. Ол жаңа өзі жаңағы ерікті түрде. Ерікті түрде егер барып жатса, оған ешқандай тағы да айтатыным, оған жаңағы бірінші денсаулығына қарап, жаңа дәрігеріне бәрінен өткеннен кейін барып, ерікті түрде олар алуға болады. Жақсы, рахмет. Уақыт бөліп қызметтеріңіздің арасынан келіп студиямызға қонақ болып сауалдарымызға жауап бергендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Сіздеріңізге береке берсін. Вакцина алған екенсіздер, ем болсын. Қадірлі көрермен, бүгінше осы. Мен сіздермен алдағы уақытта тағы да жүздесетін боламын. Аман болыңыздар, жақыныңызға жанашыр болыңыз. Сөзіңізді де, өзгені де сақтаңыз.